Ең тамаша сөз бұл өмірде әке деген. Суыққа бір шалдырмай мәпелеген, өмірдің соқпағымен өрге тартып, алдымен адам бол деп жетелеген. Тағдырдың жазғанына кеуде тосқан, біз үшін еңбек еткен еш тынбастан, алаңсыз сауық сайран шалқып жүрміз біз бүгін әкеміздің арқасында. Ана жан, шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмаушы едің ешбір жанға, амал не, жоқсыз бүгін ортамызда, сағындық әке ананы баршамызда. Жан ана, ұл қызыңның тірек едің, тірі болсаң жарқылдап жүрер едің, болмасаң да бүгін біздің жанымызда, айтқан сөзің тәтті күлкің жадымызда. Жұбанышпен жанымыз жабырқаулы, сағынышпен туғандарың еске алады, өзіңізбен өткен күндер жадымызда мәңгіге сақталады. Өзіңсіз өмір бекердей, өзіңмен өмір шекердей. Көктем кеп жылы лебессе, құлаққа үнің жетердей. Сағындық бауыр даусыңды. Оянып түлеп гүл бақша, боз торғай үнін жырлатса, сарғайып атып қуанып, қызарып қимай күн батса, сағындық аға жүзіңді. Өмірін мәз өмірін қысқарды, бара жатыр қос қайтып. Зымырайды менің бала кезімде, бір жалт етіп өте шыққан сезімде. Бір жалт етіп өте шыққан сезімде. Құстар сызылтып ән салады, сол әнімен тербетеді даланы. Ал адамдар көліп бастап өмірін, кетерінде жылайды алмай қалады. Кетерінде жылайды алмай қалады. Біздің жаққа бауыр басып кеткен бе, тамаша әнмен келіп еді көктемден. Өскен жерге сыймай кетіп барады, өскен жерін қимай кетіп барады. Өскен жерін қимай кетіп барады. Өскен жерін қимай кетіп барады.
асығасың, тасынасың, басыласың. Әр адамның жайы осылай, кімнен нені жасырасың? Өмір, өмір, өмір деген кімге бақыт, кімге қайғы? Кейде гүлдеп көңілдеген, кейде оянды мұң қамай.